Жағдайыңыз қалай, бәрі жақсы ма? Шүкір, Аллаға жақсы. Қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Қайырлы таң деймін бүкіл қазақстандықтарға. Күндеріңіз жақсы өтсін, сәтті болсын. Таңертең тұру қиын болмады ма? Жоқ. Иә, Раушан ханым, біле білсек, зіл темір көтеру екінің бірінен қолынан келе бермейтін іс. Неге бұл ауыр спортты таңдадыңыз? Кім таңдауыңызға бір жігер, мотивация берді? Осы спортты таңда. Енді оған өзімнің сол бұрыннан, сол туғаннан кейін үйде де мысалы жанұямызда 10 бала болды. Және ол жерде барлығын қолмен жасайтын едік қой, ол кезде үйдің жұмысы бар, жаңа ауладағы жұмыстар бар, сол ауыр-ауыр жұмыстарға ата-анам көбірек жұмсайды тұғын. Сол енді соның өзі мысалы кішкентай кезімнен өзіме жаңағы күш қайратты болу үшін көмек болған шығар деп ойлаймын. Енді әрмен қарай енді кезінде енді спорттық билерге қатыстым жас кезімде. Одан кейін өз негізі спортты сүйетті тұғым. Кейін мына өзім күйеуім мына Ұйғыр ауданының тумасы. Осы жерге біз өзім Қызылорданың тумасымын және осы жерге тұрмысқа шыққаннан кейін осы жерде бір жаңағы ұсыныс түсті. Бізде осындай балалар спорт мектебінде бір жанынан жаңағы мүгедектерге арналған спорт пара пауэрлифтинг бар. Осыған қатыса аласыз ба деп бірінші күйеуіме айтқан екен. Сосын ол кісі айтып келді маған. Сосын мен де қатысқым келеді дедім. Содан ол енді мен залды бірінші ең бірінші кірген кезде сол өзіме жаңағы темірге деген бір жаңағы магнит сияқты болды маған. Өйткені қалай дайындалып жатқандарын көрдім жаңағы балалардың. Екі-үш жаңағы өзім сияқты жаңағы денсаулығы кішкене кінәратар балалар қатысып жатыр екен. Сонымен бірден жаңағы гантельдерді қоя тұрып бірден зілтемірге ұстап көруге бола ма, қалай қанша көтеруге болады деп жаңағы солай болды. Енді ол сол спорт залдардың өзінің киесі бар деп айта аламын. Адамды егер өзінің қызығушылығы болса, денсаулығына қарағысы келсе, ешқандай спорттан қай түр болмасын келіп қатысуына шақырамын біздің елдің. Денсаулыққа да пайдалы дейсіз ғой. Қыздар, жігіттерді, жастар. Енді мына осы олимпиада, паралимпиада 2016 Бразилиядан кейін әсіресе біздің қатарымыз көбейе бастады. Ол олимпиадаға 10 адам барсақ, бұл жол Токиоға 25 адам бардық. Ал енді келесі Парижға одан да көбейсе адам барады деп ойлаймын біздің елден. Мен соны армандағанмын сол кезде. Мына басқа көршілес қасымыздағы елдерден 40 шақты, 50 шақты адам барып жатыр. Біз 10 адам бардық. Егер саны да, сапасы да қазір енді жақсарса деп ойлаймын, енді оған барлық жағдай жасалып жатыр. Енді 2016 жылы паралимпиада, Рио олимпиадасында жеңіс тұғырынан көрінген сәтте қандай сезімде болдыңыз? Ол сезім, иә, дұрыс айтасыз. Енді ол сезімді айтып жеткізу мен үшін бақыт. Ол олимпиада кетпей тұрып біздің мына ақордада елбасымен кездесу болды. Жаңа паралимпиадашылардың мен олимпиадашыларды бірге бір дөңгелек столда отыру деген ол бізде бірінші рет болды. Солармен бір қатарда отырып және сол жерде мен паралимпиадашылардың атынан сөз сөйледім. Және сол сөз сөйлеген кезде мен сөз беріп тек қана елбасына сөз беріп кетіп жатқан жоқ, өзіміздің туған елдің халықтың алдында уәде беріп кеткеннен кейін сол жауапкершілік арқалап кеткеннен кейін орындау керек болды. Және соның бәрі көз алдында тұрды. Сол жаңа мақтаныш сезім, жаңа медальді алып таққан кезде осындай сезімдер болды. Барлық жаңағы бірден келе қоймайды ғой. Ол да енді қаншама жолдар болды, ол сатысы болды, қиындықтар болды деген сияқты. Сондай мақтаныш сезім. Енді сіздің өміріңізге не мотивация береді? Енді спорттан бөлек қалай мотивация аласыз, қалай жігерленесіз? Хабарым сол мотивация жайлы екенін түсініп жатырмын. Және мен айтқым келеді, сонау мысалы 90-шы жылы аяғымнан осы жарақат алдым темір жолдан. Енді сол кезде бір кішкене түңіліп қалғандай болдым. Өйткені жаңағы өмірің әрі қарай қалай болады деп
екі ойлы көп жана ойдың ішіне түсіп кеттім осы кәдімгідей. Енді сол сабақ болсын басқаларға деп мен айтқым келеді. Жана өз-өзімді жинау үшін маған менің ата-анам және өзімнің бауырларым көмектесті деп ойлаймын. Мен өзім алдында әпкем болған. Сол кісі өзі ұстаздар күні келе жатыр ғой. Қазір марқұм болып кетті. Ұстаздар сондай сөзге шебер болады ғой, жаңа психолог болады ғой. Әсіресе сол кісі Маржан деген апам болған. Сол сен қайтсаң де сен кеудеңді көтер, басыңды көтер жүр Раушан. Үйтпе деп маған сондай-сондай сөздермен жігерлендіріп әрмен қарай. Содан жаңағы бәрібір тұрдым көп, бір аллергиялық нелерді жабысып кетті. Соның бәрін жаңағы ол мүмкін жоқ стресстан пайда болды ма деп ойлаймын. Қазір енді ойлап отырмын, сол оның емін таба алмадық әрмен қарай. Бармаған жеріміз жоқ. Я сұздан әйтеуір жаңағы сілкініп, бәрі шығу керек болды. Енді одан кейін біраз арасына біраз жыл салып, 90 жыл жағдай болса, әрмен қарай осы бауырларым қасында болдым. Енді мен әрмен қарай мен тұрмыс құрам, жаңа бала шағалы болам деп, ондай да ой алыстау болды менде. Енді бірақ мына 2003 жылы жыл сайын, 3 жыл сайын аяғымыз жөндеуге келеміз Алматыға. Сол жерде мына протез заводы деген бар. Сол жерде жолдасыммен қазіргі танысып, екеуміз. Я оның да бір аяғы протезбен жүреді. Сол жерде танысып қалдық та, содан екеуміз бас қостық. 2003 жылы. 2004 жылы Назырке деген тұңғышымыз дүние келді. Оны да енді мынау дәрігерлер кейбір дәрігерлер болды, неге көтеріп алдың? Сен өзің әрең жүрсің аяғыңмен. Ол болмайды ғой, қалай енді? Біз саған жауап бере алмаймыз. Астанаға барасың ба, жоқ Алматыға барасың ба деген районда тұрмын өзім. Иығыр ауданда. Осындай жағдайлар болды. Ол кезде тағы жыладым, мен қалай ене істеймін деген сияқты. Сон ол тығырықтан да шықтым ол кезде. Тағы бір врачқа апарды, ол кісі айтты. Жоқ, неге олай? Міне, барлығы дұрыс сізде. Жаңа көрсеткіштері. Оны ешқандай уайымдамаңыз. Сізден де қиындар босанып жатыр, дүниеге адам әкеп жатыр. Оны ешқандай қорықпаңыз. Алға қарай қорықпаңыз деп жаңа күйеуіме де не қылды, өзім боламын басқасында. Керісінше мойымай. Сонымен жаңағы адам сөз деген, көрдіңіз ба, сөз деген жаңағы давлением көтеріліп кетті ғой жаңағыдан. Қорқытқаннан кейін қайтадан өзім жинап алдым. Міне содан енді ешқандай операциясыз өзімнің табиғи жолда. Міне кейін Назыркем келді, одан кейін келер жылы Данияма тағы. Сонымен жаңағы дәрігерлердің алдына ұялып тағы бардым. Сонда енді оны да міне ол да өзім босанды. Міне одан кейін мына алуашым 2008 жылға, үш жылдан кейін алуашымды ол кезде барсам енді сізге врачтар айтады, ескерткіш қою керек шығар сізге. Дейді ғой маған енді болды. Сізге қарап мен күш жігер алып отырмын. Сіздің сондай мықты ел екеніңізге таң қалып отырмын бар ғой. Ол енді көп қақтығыстар болды. Міне болды, түсінбейтін адамдар болды арасында. Сіз немене ол жаңағы жарыстарға кетіп қалдым ғой енді. Мен балам ол кезде екіде, менің ең бірінші жаңағы қызымыз екіде, иә, жарысқа шыққан кезде қызым екіде. 2008 жылы ғой, 10 жыл енді кіріп жатыр мен залға, оның аяғында кішкентай мен ертіп жүремін бүйтіп. Аналар бастауыш класта оқиды екі қызым. Сонымен міне осылай енді жаңағы айтайын дегенім, түсінбейтін адамдар саған жаңағы не қылады, түсінбей қоймайды, саған жаңағы кедергі болады. Аяқтан шалады, ой сен жаңағы қыдырып кетті дейді. Жаңағы қыдырып круиз жасап жүр, бала шағасын тастап, осындай сөздер болды. Ол міне жеріме бола берсін, міне бола берсін. Ол адамдар болғаны мысалы маған жақсы болды. Осы кезде ойлайсың, ол кезде ойламайсың ғой. Ол кезде жылап сықтап қатты түнімен жылайсың, күнімен жылайсың, неге олай болып жатыр деп оны ойлайсың. Осы кезде ойлаймын мен, ол жақсы болды ол адамдар кездескен. Ал мен одан сайын өзімді қайрадым, ал неге олай? Мен бала шағам үшін мен басымды көтердім. Міне бала шаға әсіресе жанұям, мен мына сау адамдардан неге қалуым керек? Мен болмайды ғой мынау деп міне үсті басымды қағып, дегеннен үсті басымды қағып, біреу немен айтып жатқан жоқпын. Міне сілкініп, мына спорт, әсіресе спорт мені қалай әкелді? Терезені ашты, есікті ашты. Әрбір адам егер алға қарай ұмтылып барса, бәрі болады қазір, бәрі болады. Қазір міне. Енді Раушан ханым, қазір сөзіңіз аузыңызда. Енді бізде таңғы хабар бағдарламасында шағын ғана жарнама. Қымбат көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Жарнамадан кейін таңғы хабар бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар.
Арнамызға жаңа қосылған құрметті көрермендер, таңғы хабар бағдарламасы сіздермен бірге. Рошан ханым, ары қарай сұхбатымызды жалғастырайық. Қазіргі таңда көп сайып жатады ғой, аналар балаларым үшін өмір сүреміз дейді, отбасым үшін өмір сүреміз дейді, балаларыма мотивация болайын, отбасыма мотивация болайын дейді. Ал шетелде еуропалықтарды алып қарайтын болса, олар өздері үшін өмір сүреді. Мен деп өмір сүреді олар. Мен. Неге? Не себептен бұндай? Әлде біз біреу үшін өмір сүреміз ба? Ол енді менталитет деп ойлаймын енді өзіміздің. Енді ол қатып қалған менталитет қазір шамалы өзгеріс бар бәрібір. Қазіргі заманауи, қазіргі енді бәрі өтіп ауылда отырып қалып не қылып жатқан жоқ қой енді қазір жаңағы не айтуға болады мына жастар, жаңағы жас семьялар деп атсыздар. Олар енді шаршадым. Ана жерім кішкентай бір, кішкентай бір жері неғып қалса сонымен ойбай мына жерім ауырып отыр қой мен енді ол еріншектік па деп ойлаймын. Жалқаулық ол бәрібір енді қанша қиын болса да мен екі аяғым мына протез бұл жасанды аяқ деп айтамыз ғой кейбіреулер түсінбейді ғой протез дегенмен енді жасанды аяқ мына тізеден төмен мына темір оны ауыстырып саламыз күйеу қиын көп жүре алмайсың мынау қайта енді олимпиададан кейін Германияға жіберіп үкіметіміз мына жақсы дайындалсын деп мына германский силиконовый не салып берді сонымен жүрмін енді бұл да тозды енді бұл 5 жыл болды ғой барып келгеніме 4 жылдан асып кетті сол сияқты осымен көп жүрсем мына қанайды көп ұзақ жүре алмайсың азаннан кешке дейін бұны киіп жүретін де кездер болады өйткені уақыт жоқ қой неге барасың жаңағы жаттығуға барасың үйдің тірлігі болады жатып алмайсың ғой бүйтіп әйел болғаннан кейін тірлікте жүресің айналып былай сонда соны қамықпау керек қаймықпау керек менің өзім мойымай міне жүрмін ғой екі аяқ деген тіптен енді шешкен кезде ана кейін келмей қалады мынандай ісіп қазір көп болып ісіп отыр кеше көп жүрдім мен бір күн азан кешке көп болып ісіп ана қажап қанап бір нелерді салып келіп отырмын орап тұрып маздарын жағып тұрып ал енді ол аяқ қол сау адам оның несін білмейді ғой қадірін денсаулық қадірін білмейді иә денсаулықтың қадірін болмайды ол шүкіршілік етпейміз ғой иә шүкіршілік ету керек егер ол қозғалса әрмен қарай тіршілік етсе ешқандай ауру саған жоламайды қашып кетеді бәрі уайымда жаңағы қатты тұңғиыққа түспеу керек ол сенің өмірде бір ақ рет беріліп отыр ғой ол бала шаға деп жаңағы сіз айтқандай өйтіп кетуге де болмайды ол сен баланы әкелдің иә денсаулығың өзіңе де көңіл бөлуің керек бірінен соң бір кейбірі енді көбейтейік деп айтып жатыр ғой енді ол да бес алты баламен иә онда енді оныңда жаңағы сапасына қарай сапасын баланың да жақсы ол да ертең ол да жақсы болу керек қой өмірі сосын сен өзіңнің денсаулығыңды тастамау керек қой енді ол бала тудым деп ойбай бала деп те кетпей өзіне уақыт тауып жаңағы денсаулығына жүріс тұрысына жаңағы бәріне қадағалап әйел болғаннан кейін өзінің жолдасына да қарап жаңағы жаңағы бас көтеріп жүрсе деп ойлаймын әйел қырық шырақты дейді ғой жан жақты болу керек өзіне де қарау керек бала шағасына да отбасына да қызметіне отбасына да отырып қалмай дегенім ғой жақсы болар еді әрмен қарай біздің енді қазақ өзіміздің еліміздің жаңағы халқымыздың өмір салты жақсара береді оған барлық жол ашық көз ашық қой қазір бәрі енді мойынбай еңбек мына терді төгу керек тер төгіп тұрып еңбектенсе мақсат қойса еріншек жалқау болмау керек оқып жатырма бір жағынан үйге де көмектес жұмыс істе сен ата ананың мойнына мініп алып жүретіндер бар міне оқу жүріп жатыр мәйлі ақшасы төлеп қойған отырып алады иә үйленбейді не қылмайды бала ол бәрібір енді жаңағы бәрін мойнына асып қоюға болмайды ғой әке шешенің иә жұмыс істеп ертеңге өзің дайында жаңағы жанұя болуға сен бәрібір бөлек кетуің керек үй болуың керек үй жай деген қазір тойының өзін істеп беру оңай емес қой оны артып қойсаң ертең ол ата анаң ол қазір енді екі талай ғой мына ауру болып жатыр бұл аурудан жаңағы жасқа қарап жатқан жоқ кетіп қалып жатқандар бар ал сонда не көріп кетеді ол ата ана бала деп жүрген кезде дұрыс па иә рахатын сезіну керек қой рахат сезініп өмір сүру керек қой енді адам деп ойлаймын иә енді көп жаңағы көріп жүрміз ғой естіп жүрміз өзіңіз айтпақшы енді ата анасының иығына мініп алады ойларына келгенін істейді керісінше менің ойымша оларды бір қанаттандырып бір өмірге деген көзқарасын оятып бір рухтандырып солай менің ойымша
дұрыс айтасыз, сөзіңіз аузыңызда. Ол енді баланы көп жұмсамайтындар бар. Жұмсау керек кішкентай кезден, аямау керек. Мен өзім мысалы қаттылаумын. Былай неге? Өйткені ол ертең кішкентай кезден, өйткені біз сондай тәрбие көрдік қой. Жұмсағанда бүйтіп тұрып жұмсады. Міне, әкең келатыр, әкелерің келатыр қазір жұмыстан. Деп анамыз. Ана помидорға су құйып қой керек. Жүзімдерді аршып қой керек аналарын. Ана малға алдында жемін салып қой керек. Суару керек. Суару керек, мал шығару керек, кіргізу керек, өз бада деген бар. Оның бәрі тіршілік міне. Сонда ол ертең бүйтіп жүре берсе, отыра берсе, төрт қабырғада. Міне бәрі дайын, тамағы алдында ол болмайды. Ертең ол сосын ертең өзінің семьясын алып жүре алмай қалады, иә? Ол да сосын баратта әйелін мойнына отырып алады, мысалы ер адам болса. Осы сияқты әңгіме. Өте дұрыс айтасыз. Келгеніңізге мың да бір рахмет. Сізге толағай табыстар тілейміз. Тек қана биік-биік белестерді бағындырыңыз. Сіз деген талай жанға үлгі болар жансыз. Әлемдік додада біздің көк туымызды желбіретіп, әнұранымызды шырқатып, талайларды тамсандыратын, биік-биік белестерді бағындыратын жан болыңыз. Сізге тек қана жақсылық тілейміз. Денсаулығыңыз мықты болсын, мойымаңыз. Қазақ елі әрқашан сізбен мақтанады, марқаяды. Бүгін ғана жолға шығайын деп отырмыз Астанада, Спартакиада болайын деп отыр Қазақстан. Одан кейін Қазақстан біріншілігі болайын деп отыр. Қаншама жаңадан спортшылар аяқ басайын деп отыр. Барлығына сәттілік. Келе жатқан үлкен додалар бар. Оған барайын деп отырмыз. Мир болайын деп отыр. Азия ойындары болады келер жылы. Оның бәрі лицензиялық ойындар. Оның бәріне жақсы дайындықпен барады деп ойлаймын. Үкіметіміздің қолдауы жақсы. Ешқандай Маша ханым, сөзіңіз аузыңызда, кешірім сұраймын. Бізге дәл қазір хабарласқан көрермен бар екен. Сізге тілегін айтқысы келіп тұр екен. Байланысқа шығайық. Жібек ханым, қайырлы таң. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз. Сіз айта беріңіз. Иә, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Жақсы. Жақсы. Бота ханым, сізге де алғысымыз шексіз. Сіз көріп қуанып отырмыз. Рахмет сізге. Наурашан әпкеге үлкен бір денсаулық тілейін деп едім. Отбасыңыз аман болсын. Сізге қарап сонда бір қуанып отырмын. Сіздің мынау беріп жатқан жігеріңіз жастарға үлгі болсын. Жастардың бәрі қазір айтып отырсыз ғой жаңағы. Өте нервный, жаңағы осындай қиындықтардың ешқайсысына төзе алмайды көп жастар. Сізге қарап өте бір өзім бір не істеп отырмын. Жүрегімде ауырып отыр бір жағынан. Сондай қиындықтардың бәріне төзіп, Алла сізге ұзақ жас берсін, бала шағаңыздың қызығын көріңіз, ешқашан ауырмаңыз, аман есен жүре беріңіз. Рахмет, рахмет. Көп рахмет. Хабарласқаныңызға рахмет. Сізде аман болыңыз, бар болыңыз. Раша ханым, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Енді біздің уақыт шектеулі, өзіңіз білесіз. Енді 12 мүшесі сау адамдарға, жандарға осылай мотивацияңыз беріп жүре беріңіз. Деніңіз сау болсын, бала шағаңыз аман болсын. Тек қана сізге жақсылық тілейміз.